елімізде жыл сайын жаңа тас жолдар пайда болса, қолданыстағы авто жолдарды қайта қалпына келтіру жұмыстары қарқынды түрде жүргізіліп келеді. Биыл Батыс Қытай, Батыс Еуропа тас жолының Қазақстандағы бөлігі аяқталуы тиіс. Сонымен қоса елордамызды басқа облыстармен байланыстыратын жаңа авто жолдардың құрылысы басталмақ. Армысыздар. Эфирде «Транспорт және логистика», мен Ғалымжан Кеңшілік. Бүгін еліміздегі жол индустриясындағы жаңа жоспарлар туралы айтатын боламыз. В 2015 году жол құрылысына 300 миллиард теңгеге жуық қаражат бөлінді. Аталмыш қаржы 8 ірі жоба бойынша игерілді. 70 мыңдай адам жұмыспен қамтылса, оның 80% құрылыс жұмыстары жүргізілген өңірдің жергілікті тұрғындары. Дорожный битум поставлялся 4 заводами Казахстана. Өткен жылы республикалық маңызы бар жолдардың 1116 шақырымы толық жөнделіп, пайдалануға берілді. Олардың ішінде жалпы ұзындығы 104,5 шақырымға созылған 8 учаскесіне күрделі жөндеу жұмыстары жасалып, жалпы ұзындығы 1012 шақырым болатын 64 учаскеге орташа жөндеу жұмыстары жүргізілген. Сонымен қатар, республикалық маңызы бар автомобиль жолдарын күтіп ұстау аясында кешендік бағдарламалар да іске асырылды. На ранее начатых проектах. Биылғы жыл жол салу индустриясында келегей жоспарларға толы. Мысалы, Павлодар жеріндегі Ертістен асырылатын, Орталық Азиядағы ең ұзын көпірдің құрылыс аяқталмақ. Павлодар мен Ақсу қалаларын тікелей байланыстыратын көпір, Ресей мен Қытайдан келетін транзиттік автокөліктерге жеңілдік тудырады. Сонымен қатар ағымдағы жылдан бастап еліміздің бірден бір туристік аймағы, Қапшағайда демалушылардың саны еселенетіні сөзсіз. Себебі осы бағыттағы автожол Сақадай сай дайын болмақ. Сайын даламыздың басым бөлігінен өтетін Батыс Еуропа, Батыс Қытай дәлізінде Алматы Қапшағай бағытындағы жолдан бөлек Бейнеу Шетпе, Астана Теміртау, Қапшағай Талдықорған бөліктерде пайдалануға берілмек. Дороги введены, они дают косвенный экономический эффект. Сонымен қатар Батыс Қытай, Батыс Еуропа жобасы аясында биылғы жылы Алматы Қорғас, Шымкент, Ташкент бағыттар бойынша құрылыс жұмыстары жүргізілетін болады. Жыл аяғына дейін дәліз бойындағы қозғалысты толықтай іске қосуды жоспарлап отырмыз. Алматы Қорғас бағытындағы жол бірінші техникалық санаттағы жолға жатады. Қытай Халық Республикасының шекарасынан Қызылорда қаласына дейінгі жол 4 жолақтан тұрады. Ұзындығы 1400 километрге жуық. Ал Қызылорда қаласынан Ресей Федерациясының шекарасына дейін екінші техникалық санаттағы 2 жолақты автожол болады. Қазіргі таңның өзінде аталмыш дәліз бойынша автокөліктердің жүру қарқыны 2 есе өсті. Ал құрылыс толық аяқталғаннан кейін бұл бағыттар бойынша жолда жүру уақыты 1,5 есе азаймақ. Сонымен қатар жол қауіпсіздік де артады. Еуропа мен Азияны байланыстыратын қазақстандық жолдар арқылы транзиттік автокөліктер мен жүк айналымының өсуі ел экономикасына елеулі пайда келетіні сөзсіз. Мысалы, Батыс Еуропа, Батыс Қытай дәлізі толықтай іске қосылса, қазынаға жылына 110 миллиард теңгедей қаражат құйылуы мүмкін. Сондықтан еліміздегі жолдардың жай күйі мемлекет тарапынан ерекше бақылауда. Әсіресе, шекарада орналасқан автоөтпелдердің жағдайы баса назарда. Біздің елімізде Қазақстанда 128 мың шақырым жолдар бар барлығы. Оның ішінде 23600-ы осы республикалық маңызды және халықаралық жолдар, транзиттік жолдар болып есептеледі. Олар енді біз қазір транзитті дамыту негізгі елбасымыздың саясаты осы транзитті дамыту, сол арқылы экономиканы көтеру болып жатыр. Біздің негізі Қазақстанның шекарасында 34 жаңағы өтпелер бар, шекаралық өтпелер. Оның 19-ы мысалы Ресей шекарасымен болса, 5-еуі Қытаймен, 5-еуі Қырғызстанмен, 4-еуі Өзбекстанмен және 1 өткел Түркменстанмен. Осының 7 автокөлік өтпелерінде, оның Ресеймен 7 көлік өтпелерінде былтырғы жылы жөндеу жұмыстары басталып кетті. Енді биылғы жылы біз тағы 6-10 жөндеу жұмыстарын жасауға жоспарлап отырмыз. Жоғарыда айтқанымызда еліміздің географиялық орналасуы отандық жолдардың құрылысына шетелдік инвесторлардың және банктердің қаражат бөлуіне ықпал етеді. Себебі автожол саласы қайтарымы болатын салымдардың қатарына кіреді.
Енді шетелден инвестиция тарту, біздің мысалы, былтыр жылдың аяғына бекітілген заңда, біз Қазавтожол компаниясы 58-ші қадамда нақты жазылған, осы инвестициялар тартумен айналысады деген. Сол заңға өзгерістер енді, қазір осы сол заң шыққалы бері біз Қазавтожол компаниясы тікелей инвестиция тарта алады. Сол мәселе бойынша жұмыстар жүргізіліп жатыр. Қазір Қытайдың Эксим банкімен келісім сөздер жүргізілді. Ол 2,6 миллиард доллар ақша қазір Эксим банк, Қытайдың Эксим банкімен келісім сөздер жүргізіліп жатыр. 140 миллион доллар жаңағы Европа даму банкімен былтырғы жылы осы елбасымыздың Қытайға және жаңағы Европаға сапар кезінде сондай келісімдер, алдын ала келісімдер жүргізілді. Соған байланысты ертең енді осы аптаның ішінде үлкен бір біздің Қазақстан делегациясы Стамбулға сапармен барады, сол жерде Еуропа даму банкімен кездесу өткізеді. Сол кезде біз сол 140 миллионға Еуропа даму банкімен келісімшартқа отыруды жоспарлап отырмыз. Сонымен қатар ақылы жолдар тұжырымдамасын енгізу бойынша жұмыстар атқарылуда. Мысалы, бастапқыда тәжірибелік нысан болып ашылған Астана Шортанды бағытындағы автомагистралі кезінде тозығы жеткен жолдың орнын басты. Аталмыш жолдың жай күйі өзгелеріне қарағанда жыл бойы бір қалыпты. Себебі басқа автожолдарды күтіп ұстау жұмыстарына мемлекет бөлетін қаражат көлемі жете қоймайды. Мысалы, қазіргі уақытта жол жағдайын бақылауда ұстау үшін 13 миллиард теңге бөлінеді. Бірақ жыл сайын жол желісінің сапасын қамтамасыз ету үшін 45 миллиард теңге қажет. Ал ақылы жолда автокөлік иелерінен түсетін ақша сол жолды жөндеуге, күтіп ұстауға толықтай жетеді. Яғни, автомобиль иелері өздерінің тазартылған, тегіс, ойық шұңқыры жоқ жолда жүру үшін кішігірім ғана жарна төлейді. 2013 жылы Астана Боровой жолын ақылығы енгіздік. Оның жетістіктерін, бірінші жетістіктерін қазір көріп жатырмыз. Былтырғы 2015 жылы біз 1 миллиард 142 миллион ақша жинадық. Ол біздің жоспарымызға қарағанда 13 миллионға артық ақша жинадық. Енді бұны неге біз ақылы жолдарды енгізіп жатырмыз? Ол жаңағы осы жолдың күтіп ұстауына сол ақшаны пайдалану. Біз қазір Астана Боровой жолында осы жинаған жаңа 1 миллиард 142 миллион теңге 2015-те жиналсақ, сол ақшаны толықтай осы жолды күтіп ұстауға жұмсап жатырмыз. Енді болашақта осылай 2022 жылға дейін біз 7000 шақырым жолды ақылыға енгізіп, соның есебінен шамамен 41 миллиард ақша жинаймыз деген жоспарымыз бар. Сол жаңағы бюджеттің бөлінбей жатқан, осы жолда күтіп ұстауға бөлінбей жатқан кемістігін сол ақылы жолдар арқылы жабамыз деген жоспар бар. Заманауи жолдардың бойында жақын арада көлік иелері мен жолаушыларына қызмет көрсететін нысандар бой көтермек. Жолда дем басып тынығып алатын қонақ үйлер, дәмі тіл үйірер тағам әзірлейтін асханалар, тіпті көлік істен шыққан жағдайда көмекке келетін техникалық қызмет көрсету орталықтары жол үстіндегі жолаушыларға бір шама ыңғайлылық әкелмек. Осы жаңа салынған жолдың бойының бәрінде жаңадан нысандар, біздің былтырғы жылы жаңа стандартымыз шыққан, осы жол бойындағы нысандарды қалыпқа келтіру, соларға берілген тәртіп қандай жағдайда болу керек, А, Б, С, Д деген төрт түрі бар. Соған байланысты біз қазір сол бағытта жұмыстар жүргізіп, барлық облыстың әкімшіліктерімен кездесіп, сол облыстарда осы біздің транзиттік дәліздер өтетін жолдардың бойында осы нысандарды салу мәселесі туралы жаңағы облыстық әкімшіліктер бар, даму қоры бар. Сол даму қорының қаражатының есебінен жаңағы облыстық әкімшіліктің көмегімен сол мәселелерді сол бағытта жұмыстар жүргізіліп жатыр қазір. Биылғы жылы аталмыш жобаларды жүзеге асыру нәтижесінде жолдардың 7000 шақырымы техникалық категорияның бірінші және екінші санатына ауыстырылады. Ал 2017-2019 жылдар аралығында жолдарды қайта жаңғырту жұмыстарына барлығы 200 мыңға жуық жұмыс орны құрылмақ. Сонымен қатар цемент, жол битумы, инертті материалдар, темір-бетон бұйымдарын шығаратын барлық отандық өндірушілер жұмысқа тартылмақ. Яғни ел экономикасында өзіндік ішкі айналым болады. Әуе мен темір жол көлігін таңдамай, тас жолдың жай күйін ойқы-шойқы шұңқырларды уайымдамай, автокөлікке мініп, межелеген жерге жететін уақытқа да аз қалды. Мемлекет құрылыс жұмыстарын ойдағыдай аяқтаса, кең байтақ жеріміздің әр түкпірінде орналасқан елді мекендердің арасындағы жолда жүру уақыты біршама азаятыны сөзсіз. We'll be right back.